Барлықтарыңызға сәлем достар, сен бірге мен Лекіз. Біз бүгін менің досыма превью жасайтын боламыз. Өздерің превьюден көріп тұрғандай, және біз бүгін просто превью болмайтын болады. Менің досым мындай видео салайын деп жатыр. Кім менің достарымның превьюді жақсы жасайды екен? Өздерің көріп тұрғандай, мен монтажды жақсы жасаймын. Өздеріңіз білетіндей шығарсыздар. Бұл жаңалық деп ойламаймын, мен монтаж жақсы жасайтынымды. Ендеше видеомызды бастаймыз. Достар, мен өзімнің превьюларымды бірінші өзімнің қолыммен жасайтын боламын, ал екінші жасанды интеллект, ал үшінші ChatGPT-мен жасаймын. Ал бұл үшінші мен өзімде жасанды интеллект деп ойлаймын, бұл ешкімге хабар емес деп ойлаймын. Ал ендеше біз жасауымызды жалғастырамыз. Достар, ең алғашында біз Pinterest'ке кіретін боламыз. Бұл біз Pinterest'тен фото алатын боламыз. Яғни біз превьюге өзінің бір мағынасын беретін боламыз. Оны не үшін сүріп атқанымызды, мен бұл превьюді бір ужасный үйге қылғылдырым деп тұр. Андай бір қорқынышты үй, соған кірмей деген сияқты қорқынышты. Мен өзімнің досымны және өзімнің фотомды жасап алған болатын. Қазір ісімізге кірісеміз. Міне достар, мен өзімнің маған қалаған фотомды тапқан болатын. Міне осылай көрінеді. Осындай қорқынышты үй деп па өйстіп істегім келіп тұрған. Енді осындай фотолар көп шығар, бірақ маған осы ұнады деп ойлаймын. Осы бәріне жақсы деп ойлаймын. Бірақ осыны енді дейтін сақтап алуымыз керек өзімізге. Скачать свою галерею, так шығамыз, енді шыққасын. Так, енді бізге дейтін PicsArtқа кіреміз. Так, достар, міне біз PicsArt'тан өзіміздің фотомызды алып болған болатынбыз. Осылай көрінеді ол. Енді осы жерге біздің түрімізді қоятын боламыз. Қазір фак еткізіп өшке қойып аламыз. Фак! Достар, міне мен өзімнің түрімді және досымның түрін қойып алған болатын. Өзінің артына жарықтар қойған болатын, астына дейтін светша қойған болатын. Бұл видеоны өзіне жақсы істетеді. Достар, енді біз эффект қосатын боламыз. Бұл фотоның жақсартатын боламыз. Қараңыздар. Бұны да мен фак еткізіп істеп жіберем. Міне достар, біз өзіміздің эффектімізді қосатын боламыз. Енді біз шрифт жазамыз. Қорқынышты үй деп жазып қояйық. Қазір бұны да фак еткізіп істеп жіберем. Достар, міне мен өзімнің превьюма қорқынышты үй деп жазып алдым тексті. Енді бізге істеу қалғаны фотоны жақсарту. Бұны мен сіздерге көрсете алмаймын, өзінен бір нелерде бар. Біреулер қолдан читерство қолданып кетеді. Мен арқамда сол үшін мен оны просто істей саламын. Так, достар, мен сіздерге до-после көрсететін боламын. Міне мен өзімнің жасаған превьюмка после көрсетемін. Так, достар, міне осылай шыққан болатын. До-после. Осылай бәрі болған болатын. Міне қараңыздар. Анекке мен сұрақ белгісін қойған болатын. Күшті тұрады, осылай ана үйді көрсетпей, үйді бет көрсетпей солай қойып қою керек, бірақ осылай да әдемі болып тұрады. Ал астыдағыда дым текст жоқ, просто адам тұр. Қайсысы күшті деп ойлайсыздар? Айырмашылық көп. Достар, енді сіздерге мен жасанды интеллектпен жасаған өзімнің превьюімді көрсетейін. Мен бірақ анда өзімнің істеген нәрселерім бар. Құттай қосып жүрген, әйтпесе дұрыс жасамай қалатын. Илерде сондай болады жасанды интеллекттерде. Енді қараңыздар, осылай шыққан болатын. Міне мен өзімнің түрін. Егер ұнаса лайк, ұнамаса дизлайк басып кетіңіздер. Сізден болған мен Лекіз. Пока-пока, чао.